Қызылорда қаласында педофил 7-ші сынып оқушысын зорлап кеткен оқиға таңертең болған. Сабаққа кетіп бара жатқан 12 жастағы қызды күдікті көп қабатты үйдің алдынан ұстап алып, жертөлеге апарып, өзінің жымысқы әрекетін жүзеге асырған дейді полицейлер. Қазіргі таңда қалалық ішкі істер басқармасының тергеу бөлімімен қылмыстық іс қозғалған. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 121-ші бабының 4-ші бөлігімен, яғни кәмелетке толмаған тұлғаға қатысты нәпсіқұмарлық сипаттағы өзге де әрекет жасаумен қылмыстық іс қозғалып тергеуде. Қазіргі таңда тергеудің құпиялығына басқа мәліметтер жарияланбайды. Күдікті әлі қолға түскен жоқ, оның жас шамасы әзірге айтылмай отыр. Фотороботы да жасалмаған, ал ұсталып кінәсі дәлелденген жағдайда 10 жылдан 20 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Айта кетейік, дәл осындай оқиға жуырда Ақтөбе облысында да болған еді. Туысы әрі көршісі 13 жасар ер баланы 4 жыл бойы қорқытып зорлап келген. Күдікті алғашында баланы ұялы телефоннан агент қосып беремін деп алдап шақырып алған көрінеді. Сөйтіп 4 жыл бойы ізінен қалмай қорлап келген дейді полиция. Оның үстіне біреуге айтсаң, елге масқара қыламын деп қорқытқан екен. Тек 2 ай бұрын ғана оқушы бала осы жайды баяндап полицияға шағымданған. Қазір 48 жастағы күдіктінің үстінен қылмыстық іс қозғалды.